мемлекеттік вуз ректорларының тағайындаудың бірнеше этаптың тұратын жаңа форматты қабылданып, қазіргі уақытта 16 ректор ашық және әділ конкурс бойынша тағайындалды. Осы айда тағы да 3 ректорлардың комиссиясы өтеді. Қазақстандық 8 жоғары оқу орны QS әлемнің үздік университеттің тізіміне енді. Үшілде оқыту үшін негізгі және профильдік пәндердің 30%-ын ағылшын тілінде оқыту басталды. 49 шетелдік жоғарғы оқу орнымен бірлесе отырып, 270 қос диплома оқыту программалары жүзеге асырылуда. Вузда кадрлар даярлауға мемлекеттік тапсырыстың көлемі жыл сайын өсуде. Былтыр мемлекеттік тапсырыс 10 мыңға көбейді. Биыл елбасының 5 бастамасының аясында қосымша 20 мың грант берілетін болады. Осы тұрғыда елбасының білім саласына қамқорлығы үшін рахмет айтуға рұқсат етіңіз.